Барыс құрлықтық хоккей лигасының батыс конференциясында үздік үштіктің қатарында келе жатқан Йокеритті қабылдап 4-0 есебімен жеңіске жетті. Роман Савченко мен Талғат Жайлауов және Даррен Дитс мергендік танытқан матчта Найджел Доус та көзге түсті. Ертең Елорда командасы Слованмен айдынға шығады. Хоккейшілердің жеңісті жолын баскетболшы жігіттер жалғастыра алмады. Астана ВТБ бірыңғай лигасының кезекті турында Химкиге қонаққа барып, соңғы 2 секундта жеңісті жіберіп алды. Қорытынды есеп 72-71.